Жаркент өңірінде содырлар сойқан салды. Мұздай қаруланған топ таулы аймақта тасаланып, сап түзеген сарбазарға сес көрсетті. Кескілескен ұрыс шамамен бір сағатқа созылды. Жауынгерлер, ланкестер жасырынған аумақты оқшаулап, олардың көзін жойды. Көктал полигонында тап осындай оқу жаттығы өтті. Ауқымды әскери шараға мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев куә болды. Президент ондағы бірқатар нысанды аралап, қару асынған жауынгерлермен жолықты. Дастан Сейілханұлы осы өңірден сөз алады. Жетісудың жоталы өлкесіне жауынгерлердің жұмылғанына екі аптадан асты. Олар лаң салған ланкестерге қарсы күш біріктіріп, тойтарыс беруге бекінген. Ұрыс жүріп жатқан аумаққа мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев келді. Қазақстан қарулы күштерінің бас қолбасшысына мұндағы ахуал дереу түсіндірілді. Для проведения учений была создана условная военно-политическая обстановка. Бұл аумақ қазір әлем тапырақ күй кешіп жатыр. Басынан бақайшағына ден қаруланған қатулы содырлар таулай мақта сойқан салды. Олар шекара қызметкерлеріне сес көрсетіп, жауынгерлерге қарсы оқ жаудыруда. Мұздай қаруланған топты құрықтау үшін арнайы жасақ құрылды. Құрлық әскерлері зеңбіректермен, соңғы үлгідегі танктермен шабуылдады. Олар ланкестердің жолын бөгеу үшін арнайы миналарды қолданды. Көк тарландары да құрлықтағы сарбаздарға көмекке келді. Олар әуеден шабуыл жасап, содырларды тұсап тастады. Кескілескен ұрысқа әскери ұшақтар мен тікұшақтар тартылды. Бейбіт елге баса көктеп кіргендерге сақа сарбаздар осылай төтеп берді. Олар өздеріне жүктелген маңызды міндетті абыроймен атқара білді. Көктал полигонда өткен кезекті айбалта әскери оқу-жаттығуы осылайша сәтті аяқталды. Мемлекет басшысы ел шебін мысық тілеулерден қорғаған сарбаздардың қарым-қабілетіне жоғары бағасын берді. Қазақстанның армиясы бүгінде мемлекеттің сенімді қалқаны, әрі қуатты қорғаны болып отыр. Әскеріміз заманауи қару-жарақтармен жабдықталған және аса күрделі міндеттерді орындауға әр қашан дайын. Қасым Жомарт Тоқаев қазақ сарбаздарының қашанда қырағы әрі алғыр болғанын айтты. Сондықтан жауынгер халықтың бүгінгі ұрпағы ел басына күн туғанда сап түзеп қолына қару алудан тартынбас анық. 9 мамыр қарсаңында ұлы жеңіске зор үлес қосқан халқымыздың қаһармандығы мен ерлігін естен шығармамыз керек. Сондықтан біз басты құндылықтарымызды бейбітшілік пен келісімді сақтауға тиіспіз. Әскери қызметке адалдықтарыңыз үшін алғыс айтамын. Ауқымды стратегиялық шараға 8000 жауынгер мен 2000-ға жуық арнайы техника жұмылдырылды. Жаттығуға тек шарболаттай шыңдалған жауынгерлер ғана таңдалып алынған. Части соединения, органы управления были приведены в высшей степени боевой готовности. Содырларға қарсы күрес жүргізуге оңтүстік, шығыс және Астана өңірлік қолбасшылығының әскерлері жұмылды. Олар ланкестер жасырынған аумақты оқшаулап, қарсы күрес жүргізді. Сарбаздарға ерекше талап қойылды. Олар таулы аймақта ұтымды ұрыс жүргізудің озық үлгісін көрсетулері қажет болды. Әскери оқу-жаттығы аяқталған соң мемлекет басшысы далалық лагердің жұмысымен танысты. Мұнда азық-түлік және оқ-дәрі сақтайтын қоймалар, жанармай қоры мен істен шыққан техникаларды қалыпқа келтіретін орындар құрылған. Нан заводында 8000 адамға күніне нан пісіріледі. Нан заводында 5 қызметкер істеп жатыр, азық-түлік қоймасында 5 қызметкер істеп жатыр. Қырғиға бақтыресте жараланған жауынгерлер осы госпитальге жеткізіледі. Мұнда 80 білікті дәрігер жұмыс істеп жатыр. Олар бір тәулікте 300 адамға ем-дом көрсетуге қауқарлы. Жылжымалы далалық әскери госпиталь соңғы үлгідегі медициналық жабдықтармен жарақталған. Мұнда лабораториялық тексеріс жүргізуге, рентгенологиялық зерттеу жасауға толық мүмкіндік бар. Одан бөлек осындағы дәрігерлер аса ауыр халде жеткізілген науқастардың өзіне операция жасау мүмкіндігіне ие. Бұл госпитальдің ерекшелігі кез келген жерге, кез келген аймаққа барып орналастыруға болады. 4 сағаттың ішінде алғашқы медициналық көмекті көрсете бастауымызға болады. Жалпы госпитальді толық барлық құрылымдармен бірге құрып орналастыруға 78 сағат уақыт кетеді. Далалық лагерь жұмысымен танысқан мемлекет басшысы сарбаздар ботқасынан да дәм татып, мерзімді қызметтегі жауынгерлермен де тілдесті.
Айбалта әскери оқу жаттығы елімізде жыл сайын ұйымдастырылады. Биылғы жаттығыға оңтүстік, шығыс және Астана өңірлік қолбасшылығының жауынгерлері қатысты. Оларға тауда тасаланған жауға қарсы ұтымды ұрыс жүргізу міндеті қойылды. Ауыр әскери техникалар темір жол арқылы жеткізілді. Сарбаздар Іле өзенін кесіп өту үшін аз уақытта понтонды көпір құрастырды. Жауынгерлер осы сынның ешбірінен сүрінген жоқ. Барлығын жоспар бойынша орындай білді. Дастан Сейілханұлы, Ержан Қанапияұлы, Бақытбек Нұртаев, президент Теле радио кешенінің көмегімен хабар 24.